Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Достар, бүгінгі видеомның аты лагерьге сумкамды дайындайын. Міне достар, мен сумкамды дайындап қойдым. Оның ішінде не бар екенін қазір білетін боласыздар. Ал біз видеомызды бастайық. Мінекей достар, біз ең бірінші ашсақ, мына жақта пакет тұрады. Пакеттің ішінде не бар? Шлепка бар. Дәрет алғанға шлепканы киіп алып баруға ыңғайлы. Или дала өте ыстық болып қалса, онда сендерге ыңғайлы болады. Достар, екінші бізде зат ол қазір достар аламай жатырмын. Уже біреуін көріп қойдыңыздар. Міне, достар, мен бутсинг алдым. О жақта біз футбол ойнауымыз мүмкін деген ойда боламын. Күшті. Енді ол қатені мен сақтадым. Достар, мінекей. Мен достар мынандай шорты бір жерге қыдыруымыз мүмкін, сол үшін алып аламын. Сосын мен мынандай майка сонымен бірге киетін. Ол екеуі бірге кием, тоже қыдыруға. Ал достар, мына жақта менің пижама. Ұйықтағанда қажет болып қалады, сол үшін алып жүремін. Мынау бізде футбольный форма. Екеуі пара. Қазір достар, просто бүктеп қойдық. Міне. Соны футбол ойнағанда киетін боламын. Мынаның шынары болу керек қой. Достар, мен мынаумен, достар, мынаны киемін. Әлде мына футболкамен мен мынаны кие аламын. Мынау екеуі пара, бірақ үшеуін бірге киюге болады. Сумка. Кеше сатып алған сумкамыз. Айшаның каналында Майами деген аквапарк туралы шыққан. Жоқ, анам да сол кезінде анам соны түсірді. Анамның каналынан қарасаңыздарға болады. Мынау екеуі, достар. Мынау екеуі. Бізде мынау, сосын мынау. Мынау пара. Бізде әлі біткен жоқ. Енді достар, біз мына жаққа келеді. Бізде достар 4 тал мынандай жоқ, 1 так 3 6 6 носки бар екен, парный. 2-2-ден парный. Соны мен кием. Міне мынандай бар екен. Мынандай серый. И мынандай қара. Мынау қатты ақ. Мына достар, мына батыр. Жоқ, ана жақты көрсетуге болмайды. Достар, мен Тісімді жуатын боламын. Ну, тіс жуу қажет. Ана аяқта менің мектептегі ақшаларым. Мінекей достар, осы барлық киімдер. Жоқ, сосын достар, мен шлепка аламын, және де босоножка аламын. Оны да анамның видеомда қарай аласыздар. Бірақ қалай тапочканы өзім Дубайдан алғанмын. Достар, міне мынандай екі, бір босоножка, мынауның вроде кроссовки, иә? Кроссовки. Достар, мынаны мен мынау носкилармен киетін боламын. Мынаны мына носкилармен киетін боламын. Или мынау. Мынаны мен қыдырып жүргенде алатын боламын. Мінекей достар, мен сіздерге барлық заттарымды көрсетіп шықтым. Достар, кім лагерге барды, соны комментарияға жазып кетіңіздер. Мына достар, мен бұрынғы лето ма? Жазда. Бұрынғы жазда мен медресеге барғам. О кезінде мен анамды сағынып кеткем. Өйткені мен о кезінде 7-8 жастарда болдым. Достар, Айша мен Аружан да барады. Екі крысалар бірге. Ал мен бір өзім. Бесит крысы. Еще достар, осындай видео Айшаның каналында, Аружанның каналында шықты бұрыннан бері. Оны да қарауға кеңес беремін. Достар, мен негізі мен барғым келіп тұр, өйткені мен әкеме айтқам, әкем маған айтқан, если сен бір 10 күннен кейін саған PlayStation алып беремін, сол үшін барғым келіп тұр. Мен бұрында өте қатты Құран оқушы едім, бірақ қазір Құран оқуды үйреніп қалып, ұмытып қалдым. Ал достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Лайк, комментарий, подписка, колокольчик басыңыздар. 2000 years later. Қош болыңыздар.